Облыста ауыл мектебі жобасы жүзеге асырылуда. Негізгі мақсат ауыл мен қала балаларының арасындағы оқу алшақтығын жою. Пилоттық жоба әзірге 3 мектепке енгізіліп отыр. Нақтылай айтса, Қызылорда қаласына қарасты Махамбет ауылындағы нөмірі 143, Шаңғырған ауданы Құттықожа ауылындағы 140-164 және Сырдария ауданындағы 132-ші орта мектепке жаңа жоба енгізілді. Сыр өңірінде талантты, идеяға бай оқушылар жетерлік. Бұл бастама сол жанарында оты бар, зерделі жастарға дер кезінде бағдар беруге негізделген. Жоба аясында мектептердің оқу процесі мен материалдық техникалық базасы зерделеніп, білім беру ордасының мониторингі жасалады. Пилоттық жоба сәтті жүзеге асса, бұл тәжірибе барлық білім ошақтарын келесі жылдан бастап енгізілмек. Сондай-ақ облыста білім саласы бойынша президент жолдауынан туындаған өзге де міндеттерді тиімді жүзеге асыру қарқынды жүргізіліп жатыр. Президент жаңа ұрпақ тәрбиелеуде ұстаздардың да жаңа бағытта икемделу қажеттігін атап өтті. Қазір айқын білімді талап ететін уақытта ұстаздар мемлекет тарапынан жасап жатқан қолдауды сезіне отыра жаңа талаптарға сай дамуы қажет. Сәт сайын жаңарып отырған ақпараттық толқынға ілесу, бәсекелестік жолдан табылу үшін білім және тәжірибені ұдайы толықтырып отыруы міндет.